сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, әріптестер. Біз бүгін сіздермен 22-ші нұсқаны талқылайтын боламыз. Бұл слифтің сұрақтары оқушылардың айтуымен жасалғандықтан сан мәндерін жаттап алмай немесе варианттарын негізгі теориялық негізіне мұқият назар аудару қажет. Сонымен алка дегендердің жалпы формуласы дейді. Бірінші формула бұл әрине біздікі, кімдікі? Алкандардікі, иә? Алкан. Қан көмірсек алкандардікі. Екінші, бұл екі класқа тән, иә? Бірінші неге тән? Алкендерге тән және циклоалкандарға тән, иә? Циклоалкандарға тән. Үшінші, бұл не? Арендерге тән, иә? Үшінші формула арендерге. Төртінші формула неге тән? Алкендерге тән. Алкин және есептің шартында сұрап тұрған алкадиендерге тән. Сондықтан дұрыс жауап не болады? Әрине, нұсқасы болады. Давайте тағы да сұрап, бұл бойынша не сұрақ келуі мүмкін? Білесіз шығарсыздар да, алкандардың алғашқы өкілі неден басталады? Метаннан басталады. Алкендердің алғашқы өкілі неден басталады? Алкендердің алғашқы өкілі неден басталады? Этен. С2H4 этеннен басталады, иә? Этеннен басталады. Циклоалкандардың алғашқы өкілі неден басталады? Циклопропан. Дұрыс айтады, үштен басталады, яғни циклопропаннан басталады. Пропан. Ой, мен Арендердің алғашқы өкілі қолданамын. алтыдан басталады, иә? Яғни С6. Бизон. Ол не? Бензол, иә? Бензол. Алкендердің алғашқы өкілі этине, яғни С2H2 немесе ацетилен. Алкадиендердің алғашқы өкілі тоже С3, неше болады? H4. Бұл бізде H4. пропадиен, иә? Бұл көмілденген неге жатады, иә? Алкадиенге. Сұрақ бар ма? Жоқ аға, бәрі түсінікті. Сұрақ жоқ. Жоқ. Бәрі қарай кеттік. Суда ерігенде екі түрлі қышқыл түзетін оксид дейді. Оны қалай білеміз? Мысалы, давайте біз не қандай қышқылды білеміз азоттың? Азот қышқылы білеміз, азот қышқылы Азотты. және азотты Азотты. қышқылды білеміз, иә? HNO2-ні білеміз. Мында азоттың тотығы дәрежесі +3, ал мында тотығы дәрежесі +5. Енді N2O-ны сызып тастаймыз. Неге? Өйткені ол тұз түзбейтін оксидке жатады, иә? Ал N2O5-те +5, ал мында +3. Көрдіңіз ба? Мынаған сәйкес оксид бар, тотығу дәрежесі. Мынаған да сәйкес оксид бар. Ал мынаған сәйкес оксид жоқ, өйткені +4 қой. Сондықтан әрине дұрыс жауап не болады? D болады. Сұрақ бар ма? Аға, YouTube-қа саласыз ба видеоны? Жоқ, тек ақыл ғана ала салынады. Жоқ. Жақсы, әрі қарай кеттік. 2CH4, C2H2, 3H2 химиялық реакцияның химиялық тепе-теңдікті оңға ығыстыратын жағдай дейді. Енді құрметті оқушылар, осыны менен сұрап жүр, қалай вообще табады? Өйткені осыған байланысты бүгінде өте көп сұрақ келген. Енді оқушылар, бұны табудың негізі әдісі өте оп-оңай. Біз әрине оған лайфхак қолданамыз. Сендерге түсінік болу үшін мен мына реакцияны қайтадан жазып көрсетейін. CH4 стрелка не? Давай, не қорқыныш стрелка оқып өтейін. С2H2 қосу 3H2 деген реакция. Минус не деп тұр? Q деп тұр. Бұған біз үш факторды табамыз. Бірінші температура, екінші не? Екінші қысым, үшінші әрине концентрация. Енді біз қаяққа қарай, бізде қайсысын қалай білеміз? Бірінші температура дегенде мынау минус Q-ға қараймыз. Егер минус Q деп тұрса, сонда температура не болады? Төмен болады. Ал қарама қарсы жақта температура жоғары болады. Түсінікті болу үшін тағы бір реакция жазайық. Мысалы SO2 қосу O2 нәтижесінде не шығады? 2SO3 шығады, иә? Плюс Q. Сондықтан мында теңестіреміз. Мында тоже жазып қоямыз, иә? Бірінші не? Температура, екінші қысым, үшінші не? Концентрация. Енді температура дегенде мында не деп тұр бізде? Енді плюс Q деп тұр. Сондықтан мында температура не болады? Жоғары, мына жақта төмен болады. Температураны қалай табу керектігі түсінікті ма? Бұны қалай табу керектігі түсінікті. Әрі қарай екінші назар аударатынымыз бізде қысым. Қысым болған кезде газдарды санаймыз. Мында газдардың саны нешеу? Екеу. Ал мында газдардың саны төртеу. Оны қайдан білеміз? Реакцияның алдындағы коэффициенттерді қосамыз. Мында біреу, мында үшеу, общий қосындысы төрт болады. Ал мында екі болады. Сонда біздің жағдайымызда қай жақта газ көп, сол жақта қысым жоғары болады. Ал қарама қарсы жақта төмен болады. Мында тоже самое. Мында газдардың саны нешеу? Үшеу. Ал мында газдардың саны
2 алдында коэффициент 2 ғана, иә. Q-ды да газға санап қойып жүрмеңдер жылуды. Мында сонда қысым төмен, өйткені газдар 2 оқ, мында газдар 3 жоғары. Бұл түсінікті ма? Қай жақта стрелка төмен, қай жақта жоғары шығып жатқан? Иә, түсінікті. Түсінікті. Әрі қарай кеттік. Әрі қарай кеттік онда. Номері, енді біз тепе-теңдікті мысалы бірінші реакцияда қайқа қарай ығыстыр дейді, оңға қарай ығыстыр дейді, значит оң жағын сызып тастаймыз. Оң жағын сызып тастағанда сонда дұрыс жауап қысымды не істеу керек екен? Төмендету керек екен. Температура не істеу керек екен? Арттыру керек екен. CH4-тің концентрациясын арттырамыз. CH4-тікін ал сызып тастағандардікін, яғни C2H2-нікін не істейміз? Кемітеміз. H2-нікін кемітеміз. Сонда бізде мысалы мына жақта солға қарай ығыстырайық дейік, мынау екінші реакциямызда солға қарай ығыстырайық десек сол жағын сызып тастаймыз. Есептің шартында қайқа қарай ығыстыр дейді, сол жағын сызып тастаймыз. Мында сонда қысымды төмендету керек, тоже температураны арттыру керек. SO2-нің концентрациясын не істеу керек? Төмендету керек, оттегінікін төмендету керек, өйткені оттегі SO2-ні сызып тастадық қой, ал SO3-ті жоғарылату керек. Міне болды осы тепе-теңдік деген. Сонда бірінші C2H2 концентрациясын арттыру дейді, ал оныкі бізде не істеу керек деп тұр? Төмендету керек деп тұр, дұрыс болмайды. CH4 концентрациясын арттыру. Міне CH4 концентрациясын арттыру керек. Сұрақ бар ма, қалай анықтау керек бойынша? Сонда міне мынау жасап жоқ, қойғандарың сендерде дұрыс жауаптың кілті болады. Қалай сонда? Сонсын дұрыс. Міне дейді, оқушылар мынау педсовет жасай бермесеңдерші, мынау неде чатта жаңағы ватсапта. Иә ағай, сол чатта жауап тастаңызшы, жауап болса миллиард сабаққа сообщение жазып қарауыңыз. қойдыңдар жаңағы ватсапта да. Менде телефонның памяті 15 мегабайт, компьютердікі 50 мегабайт. Народ толтырып тастайсыңдар ғой қазір, жаза бермесеңдерші, болмайтын нәрсені. Ағай, чат жауап болса жауап тастайсыз ба, а то дейді ыңғайсыз қарауға. Сообщение сонымен келе береді қайта. Былай дейді, газдардың санын қалай анықтаймыз? Газдардың санын анықтаған кезде мынау коэффициенттерді қосамыз. Мынаның алдында коэффициент 2 ғой, сондықтан 2 газ болды. Міне реакцияның сол жағында газдар 2. Ал енді оң жағын қарайтын болсақ, C2H6-ның алдында 1, ал сутектің алдында 3 тұр. 2-ін қоссаң 4 шығады. Сұраққа жауап бере алдың ба? Мен бір зат түсінбейатырмын да, иә. Концентрация бойынша қалай ығысады ол? Мысалға SH4-тікін көтеретін болсақ, ол қазір қалай? 1 минут, оқушылар 1 минут. Аз жаққа ығысады. 1 минут. Мында Түгелжан, айналайын, сосын Ақерке, айфон. Сразу осыдан кейін тағы бір смайлик жіберсеңдер, до свидания боламыз. Келістік қой. Давайте біз как-то серьезный сабақ өтіп отырмық қой, мына жерде серьезный адамдар. Сонымен әрі қарай кеттік. Тағы екінші сұрақ қандай болды, үшінші? Концентрацияны қойды ғой деймін, концентрацияны қай қалай? жаққа ығысады дегенде. Иә, мысалы давайте тағы бір реакцияны алайық. Мысалы N2 қосу 3H2. 3H2. Мен әдейі ең жиі беретіндерін алып жатырмын. Нәтижесінде 2NH3 болсын, иә? NH3. Мысалы бізде айтады тепе-теңдікті оңға қарай ығыстыр деп. Оңға қарай. Енді оңға қарай ығыстырғанда қай факторды қалай өзгертетінін қайдан білеміз? Бірінші бұл әрине температура, екінші бұл қысым, үшінші бұл әрине концентрация. Сонымен температурадан бастайық. Температура болғанда біз мынау плюс Q-ға қараймыз. Мында температура жоғары болады. Егер минус Q болғанда стрелканы төменге қарай салатын едік. Мында қарама қарсы жақта всегда, ну тенктің сол жағында всегда қарама қарсы болады. Математикадан білесіңдер ғой, мына жақта плюс болса мына жақта не болып өтеді, ол минус болып өтеді, оны білесіңдер деген ойдамын. Дальше мында газдар нешеу? 4. Неге? Өйткені мында азоттың алдында 1, сутектің алдында 3. Ал мында газдар 2. Значит мында қысым төмен. Неге? Өйткені 2 ақ газ, ал мында қысым жоғары. Бұл түсінікті ғой? Оң жағын сызып тастаймыз, өйткені оңға қарай ығыстыр деп тұр, немесе өнімге қарай, немесе тура реакция бағытына қарай десе оң жағын сызып тастайсыңдар. Сонда қысымды көтеруіміз керек, міне, өйткені қысым жоғары деген сынақ тұр. Температураны төмендетуіміз керек, өйткені температура төмен деген сынақ тұр. Ал енді азотты біз сыздық па? Азотты сызған жоқпыз, значит сызбағандардың концентрациясын көтереміз. Ал аммиакты біз сызып тастадық қой, NH3-ті, значит оның концентрациясын төмендетеміз. Міне дұрыс. Енді түсінікті ма? Ағай, тура түсінікті. реакция деген реагент қой, иә?
ау өнімге Тура қарай ба? реакция дегенде реагент қой, иә? Жоқ, тура реакция деген ол өнім. Давайте мысалы қараңдар, тағы біреуін аласақ. CO қосу O2, стрелка қайтымды реакция. CO2 болса, народ, CO2 болса, теңестіруге мында 2, мында 2 болса. Міне, егер оңға қарай ығыстыр десе, тура реакция бағытына қарай ығыстыр десе, тура, немесе өнім десе, біз қай жақты айтамыз? Теңдіктің мына оң жағын айтамыз. Ал егер реагент деп айтса, реагент, реагент, сол жаққа қарай, немесе кері реакция десе, значит, теңдіктің сол жағын сызбаймыз. Түсіндің бе мен? Иә, түсінікті. Все, онда келесі сұрақ қояйық. Мама, ағай, қысымды кетіп қайта ала жүрін. Немене дейді? Қысымды қайта ала жүресіз ба? Қысымды газдарды санаймыз. Мұнда газдардың саны неше болып тұр бізде? Оқушылар, біз келістік қой, кім шулайды соң үйіне қонаққа барамыз деп. Микрофонға тек сұрақ қоюға ашсаңдаршы. Сонымен N2 қосу 3H2, мұнда газдардың саны нешеу? 4-еу, өйткені алдында коэффициенттер 4-еу. Ал мұнда газдардың саны 2-еу, өйткені алдында коэффициент 2-еу. Сондықтан бізде қысым мына жақта төмен болады, газдар төмен, аз жақта, ал газдар көп жақта жоғары болады. Түсінікті? Yeah, Номері 4-ші сұрақ. 5-ші энергетикалық деңгейі, 5-ші энергетикалық деңгейі бар конфигурациясы NS2 NP2. Мынаны дұрыс не қылмаппыз енді. NS2 мынау ғой. NS2 NP2-ні тап дейді. Енді 5 деп тұр, значит, 5S2 5P не деген сөз? 2 деген сөз, иә? Бұл қандай элемент болады бізде, оқушылар? 5-ші периодтағы дұрыс жауап C қалай болады? Дұрыс айтады. Қалай болады? Сұрақ бар ма? Жоқ. Әрі қарай кеттік. Газ тәріздес жай заттар дейді. Давайте біз бүкіл элементтердің агрегаттық күйін жазып шығайық. Бірінші ең оңайынан бастайық, иә? Бірінші әрине сұйық. Сұйықтар екеу ақ. Ол бірінші не? Металдардан сынап, бейметалдардан не болады? Бромик, иә? Қызыл қоңыр түсті, иә? Екінші газдар. Газдардың саны да көп емес. Олар қандай газдар? Бірінші азоттан бастаймыз. N2, O2, H2, иә? Хлор 2, фтор 2 және инертті газдарды аламыз. Инертті газ дегеніміз не? Неон, аргон, гелий деген сияқты инертті газдарды аламыз. Қалғанының барлығы қатты болады. Қалғанының бәрі қатты. Қалғаны қатты деп жазбайық болды. Сонда дұрыс жауабымыз не болады? А болады. Қажет болса скрин жасап алайындар, өйткені бұл керек болады сендерге. Ары қарай кеттік. Массасы 5 грамм циклогик санды жаққанда 15-те 71 грамм көмір қышқыл газы және 43 грамм су түсірген дейді. Қалыпты жағдайда тығыздығы 3-те 1,25-ке тең белгісіз циклоалкан дейді. Енді қалыпты жағдай десе біздің ойымызға бірінші не келеді оқушылар? 22-4. 22-4 келеді, дұрыс айтыңдар, дұрыс айтыңдар. Сонда роны, яғни ромыз біздің 3:1,25 тығыздығымыз, оны көбейтеміз 22-4-ке. Сонда бізде 70 шығады. Простайымдары 70-ке тең қосылыс таңдай саласыңдар, бұл циклопентан. Сұрақ бар ма? Жоқ. Сұрақ? Жоқ, түсінікті. Бұл түсінікті. Әрі қарай, зертханада аммиак алуға қажетті реагенттер дейді. Зертханада өздерің жақсы білесіңдер деген ойдамын. Аммиакты аммоний хлориді мен кальций гидроксидін қосып не істейді? Қыздырады, иә? NH4 хлорды қосып қыздырған кезде нәтижесінде не пайда болады? Кальций 2 2 молекула аммиак және су шығады. Бұдан да жаңылмасам 2 молекула. Біреудің микрофон ше қосылып шулап отыр. Народ, микрофондарын өшіріп қойсаңдаршы. Біз айттық қой, концерт емес бұл, өлең айтушылардың. Дальше. Екі көлем сутегі мен бір көлем оттегіден тұратын газдар қоспасы дейді. Давайте құрғақ газ дегенді кім біледі? Сұйық. Қандай дейді? Сұйық. Көмір қышқыл газы. Ол құрғақ мұз. Народ, ол құрғақ мұз, сендердің айтып отқандар.
Метан мен этан. Бұл құрғақ мұз дегенді мен мұз деп жазып қойдым. Құрғақ мұз деп айтады. Сендер айтып отырғандарың CO2. Ал бізде заттар газдар қоспасы керек. Значит, ол кем дегенде екі элементтен тұру керек. Ну, екі газдан тұру керек. Дұрыс айтады. Біреу жаңа Метан мен метан этан. және не деп айтты? Және этанның қоспасын біз не деп айтады екенбіз? Құрғақ газ деп айтамын. Де, синтез газ ненің қоспасы? СО мен СО2. H2. H2. СО мен H2-нікі, иә? Табиғи газ бұның құрамында не бар? Метан. Метан мен Иә, негізі құрамында ең көп бөлігін метан құрайды, иә? Одан кейін этан, C2H6, одан кейін пропан, осылар әрі қарай кете береді. Дальше күркіреуік газ дегеніміз бұл екі көлем H2 қосу, мында әрине екі көлем сутек. H2 қосу бір көлем оттегінен тұрады, нәтижесінде әрине екі H2 O шығады. Сондықтан біз осыны күркіреуік газ деп айтады екенбіз. Сұрақ бар ма? Жоқ, түсінікті. Сұрақ жоқ. Келесі. Күкірт қышқылы өндірісінің бірінші сатысында өнімнің шығымын арттыру үшін арттыру жағдайлары дейді. Вот как раз жаңағы алған білімімізді қолданамыз. SO2 қосу O2 нәтижесінде не шығады? SO3. Бұл бізде қайтымды процесс. Және жылу бөлінеді плюс Q. Алдына екі қоямыз, реакциямыз тең. Енді мында температура не болады? Жоғары өткен плюс Q, мында температура төмен. Мында газдар 3, ал мында газдар 2. Мында қысым жоғары, мында қысым төмен. Өнім деп тұр, значит, оң жағынсыз пістаймыз. Сонда температура не істеу керек? Қысымды төмендету керек, қысымды көтеру керек, С-ды атпадай, және температура не істеу керек? Төмендету. А жоқ. Төмендету. Қалай табу керек, түсінікті ма лайфхакпен? Иә. Yeah. Түсінікті. Тағы бір рет қайталап жібересіз ба? Тағы бір рет қайталайсыз ба? Нені қайталауға? Мынау нені қайдан шыққан? Или басынан бастап па? Басынан бастап. Яғни күкірт қышқылының екінші сатысы бұл күкірт диоксидіне нені қосамыз? Біз оттегін қосамыз, иә, О2-ні. Нәтижесінде 2SO3 шығады. 2SO3 шығады. Әрине, плюс Q жылу бөлінеді. Енді қараңыздар, оқушылар. Мында бізде жылу бөлінгендіктен бізде мында температура оң жағында жоғары болады, мында төмен. Яғни плюс Q деп тұрса, всегда температура жоғары, қарама қарсы жақта төмен болады. Егер минус Q деп тұрса, сол жақта төмен, қарама қарсы жақта жоғары болады. Әрі қарай қысым болғанда біз газдарды санаймыз. Мында газдар 3, оны қайдан біліп жатырмыз? Мынау алдындағы коэффициенттерді қосып жатырмыз. 2-ге 1-ді қоссаң 3 шығады ғой. Ал мында 2 шығады. Қай жақта газ аз, сол жақта қысым төмен. Ал қарама қарсы жақта не болады? Жоғары болады. Енді бізге өнімге қарай ығыстыр дейді, өнім жақты сызып тастаймыз. Сонда міне мынау тұрған знактар, олар дұрыс жауаптар. Ал мынау сызып тастағандарың қате жауаптар. Түсінікті ма? Сонда температураны төмендету деген, қысымды жоғарылату деген вариант таңдаймыз. Мынау кеміту дегендерді сызып тастаймыз. Одан кейін температураны төмендету деген сонда А жауап. Енді түсінікті ма? Иә. Түсінікті. Иә, түсінікті ағай. Номері 10-ші сұрақ. Спирттердің жоғары температурада дегидратациялану өнімі дейді. Жоғары температура, яғни 140 градустан жоғары болса, бізде не шығады? Алкен. Ойбай. Алкен. Дұрыс айтады. Алкен шығады, иә? Алкен. Төмен болған жағдайда жай эфир. Жай эфир шығады. Осы ретте оқушылар көбіне мектеп бағдарламасында C2H5OH-ты береді. Давайте C2H5OH-тың бүкіл несін жазып кетейік. Бірінші жүру жағдайы қандай болады? Температура кіші 140, давайте үлкеннен бастайықшы. Үлкен 140 градус, 140 градус. Және не болады? 140 градус, H2S4 концентрлі. Сонда бізде C2H4 қосу H2O. Бұны тағы да қалай береді? Сендерге молекула ішілік дегидратация десе, біз осын таңдаймыз. Е? Екінші молекула аралық. Мысалы 2C2H5OH. Мұндай жағдайда үш температура не болады? Кіші 140 градустан, H2S4 концентрлі. H2S4 концентрлі. Бұл жағдайда C2H5O, C2H5 қосу не болады? Әрине H2O болады. Бұл молекулалар. Үшінші, C2H5OH то же самое, бірақ мырыш оксиді қатысында, сосын алюминий оксиді қатысында, иә? Шамамен температурамыз қанша градус? 420. 425, 450. Иә, 420 градус шамамен алғанда, иә, давайте біз. Сонда CH2, CH, CH, CH2 деген не шығады?
бұтаден қосып бірдей жаңылмасам аш екі о қосу ашика аш екі ашика екі аш екі бұл ашика бізде бутаден бір шығады. Бұл да молекула аралық дегидратация болады иә. Мынауымыз біз кімнің реакциясы деп айтамыз? Лебедев. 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 Сұрақ бар ма? Ағай, Жоқ. диэтиль эфирі бізде жай эфир бола ма? Жай эфир болады иә. Рахмет. Сұрақ бар ма оқушыларда? Осы жай эфир. Ағай, сұрақ жоқ. Жоқ. Сұрақ жоқ, ағай, түсінікті. Келесі онда. Массасы 150 грамм 10% қалайы 2 хлоридді ерітіндісін электролизегенде бөлінген газдардың жалпы көлемі 3-те 36 литр қалыпты жағдайдағы электролиз аяқ 36 литр дейді. Электролиз аяқталғаннан кейінгі ерітіндідегі қалған тұздың массалық үлесі дейді. Енді мынау бүгін келген. Бүгін келсе енді осыны шығарып көрейік асарлар. Сонымен бізде не болып тұр? Бірінші қалайы хлоридің электролизін жазып алайық иә сулы ерітіндісін. Әрине бізде не шығады оқушылар? Катодта. Қалайы бұл активтілігі орташа болғандықтан катодта. Ойбай мен мыршты бастап жатырмын. Қалайы және не бөлінеді? Сутек бөлінеді. Ал сутек не бөлінеді. Және хлордың өзі бөлінеді. Одан кейін қалайы гидроксиді. Енді қарады. Бізде назар аударыңдар. Жалпы газ көлемі дейді. Бізде хлор газ, сутек газ, ал қалайы мен қалайы гидроксиді ол не? Тұнбалар. Сондықтан мынау екеуінің теңестіреміз. Теңестірудің кетіп тұр. Мында жаңылмасам екі қоямыз, мында екі қоямыз, мында вроде екі қоямыз, реакциямыз тең сол кезде. Дальше. Мынау екеуінің жалпы көлемі қанша дейді бөлінген? Үште неше болады? 36. Солаймыз ба? Оқушылар. Иә, қасында 67 ма? Иә, солай. Енді қараңдар, давайте біз белгісіз айнымалы еңгізіп алайық. Давайте біз бөлінген сутектің зат мөлшерін А деп алайық. N бөлінген NH2-ні, NH2-ні А деп алайық. Солаймыз ба? Онда мынауымыз А болса, мынауымыз 2А болады. Біз бөлінген газдың көлемін тауып аламыз ғой. Бөлінген газ, газдікін. Ол үшін біз не істейміз? 3-те 36-ны бөлеміз нешеге? 22-де 4-ке. Сонда неше шығады? 0,5 шығар. 0,5. Егер мынау А болса, хлордікі 2А болады ғой. Сонда 3А қосу 2А, яғни екі газдардың зат мөлшерлерінің қосындысы бізде нешеге тең? 0,15-ке тең. Сонда А тең 0,05-ке тең. Бұл түсінікті ма? Иә. Бұл түсінікті. Жақсы. Сонда мынауымыз не болады? Мынау 0,05 болса, мынауымыз біздің қанша болады оқушылар? 0,01 болады. 0,01 болады, өйткені 2 есе көп. Мынау 0,05 болады, мынау да 0,05 болады. Ал мынауымыз 0,01 болады. Сонда біз масса етіндіні тауып аламыз енді. Масса етінді. Бізде о баста 150 грамм етінді болды. Одан азайтамыз. Қалайының емері қанша кім біледі оқушылар? 119 ба? 119 көбейту 0,05-ті. 119 ба екен? Иә, 119 дейді. Одан азайтамыз. 0,05 көбейту 2-ні. Сутектің эмерін 0,5-ке көбейтіп жатырмыз. Одан азайтамыз. 0,01 көбейту 71-ді. 71 хлор 2-нің эмері 0,01 оның зат мөлшері. Қосылған, ненің қосылған азайтамыз. 0, қалайынікі 119 қосу 34 па? Сонда 115, 153 көбейту 0,05-ті. Неге бұлардың бәрін шегеріп тастап жатыр? Өйткені мынаулардың барлығы бізде лебі тұнба, лебі газ болып, біреу аспанға ұшып кетіп жатыр, біреу астына тұнып кетіп жатыр. Яғни сондықтан біз бұлардың бәрінің массасын шегеріп тастауымыз керек. Сонда 153-ті көбейтемін. Ну, в общем, 150. Қайтадан жазамыз енді 150. Азайту. 119 көбейтемін 0,05-ке. 5-те 95. Одан азайтамын 0,1-ді. Одан азайтамын 7-де 1-ді. Одан азайтам 153 көбейту 0,05-ті. Сонда 7-де 65. Сонда тең. 7-де 65 қосу 7-де 1 қосу 0,1 қосу 5-де 95. Ну, 20-да 8, одан азайтам 150-ді. Ну, 129-да 2. 129-да 2. Бұл түсінікті ма, оқушылар? Иә. Бұл түсінікті. Әрі қарай. Қалайын молекула айтылды.
моль қайда табылды? Біз өйткені былай қазір мен мынаны аяқтап не ғой, сосын қайтадан аның қаяқтан шыққанын түсіндіріп беремін. Мынаны бір скрин жасап алыңдар, өйткені бізге науқашылық қажет болады. Мен өшіремін дегенім ғой, бізге бос орын. Өше берейін ба? Иә, жасадық. Ау? Иә, жасадық. Жасадық. Әрі қарай кеттік. Енді қараңдар. Бізде 150 грамм 15% қалайы гидроксидінің несі бар, иә? Қалай хлоридінің массасы бар. Давайте біз осының қалғанын табалар. Масса қалған. Бізде масса ерітіндіміз, естерінде болса қайтадан жазып кетейін, ол 129:2 болды. Енді мына жердегі қалай хлоридінікін табатын болсақ, мынау бастапқы ерітіндідегі қалай хлоридінікін табатын болсақ, ол кезде біз не істейміз енді? 150-ден көбейтеміз 0,15-ке. 150-ді көбейтеміз 0,15-ке. 150 көбейту 0,15, сонда 22,5. 22,5. Әрі қарай енді масса реакцияға түскен қалайы. Ну, давайте или масса қалғанын таба салайықшы. Қалғанын табу үшін, қалғанын табу үшін. 22,5-тен азайтамыз нені? Микрофон өшірші дейсіз. Оқушылар, микрофондарыңа еге болсаңдаршы. 22,5 азайтамыз. Жаңа естерінде болса, бізде қалайынікі қанша болды? Қалай хлоридінікі 190, оны көбейтеміз 0,1-ге. Өйткені SN хлор 2-нің үстіне 0,1 қойғамыз, е? Сонда 22,5-тен азайтамыз 19-да 3,5 шығады. 3,5. Әрі қарай енді қалай хлоридінің үлесін таба саламыз. Ол үшін 3,5-ті бөлеміз нешеге? 129,2-ге көбейтеміз 100-ге. Сонда бізде 129-да 2 көбейтеміз 2,7%. Ну, нақтырақ айтқанда 70%. Бізде ауыл. Ал енді сұрақтарыңды жаудыра беріңдер. Бірінші жаңылмасам, аға деген қайдан шықты деп сұрады. Жүз қайдан шықты? Сұрақ жоқ. Сұрақ жоқ дейді. Қазір енді анау бір оқушы а қайдан шықты деп айтты. Қараңдар, бізде жаңа бөлінген... Ағай реакция жазған кезінде бар емес па? Тұмба түсті ғой, қалайы, қалайы гидроксид. Солардың үстінде сразу 0-ден 0,5 жазып тастадыңыз, неге жазыңыз? Давайте, бізде қараңдар, бізде мынандай реакция болды, SN, SN хлор 2, бұның реакциясын жазылуын білесіңдер ғой, да? Бұл чек-листте бар негізі, хлор қосу 2H2O, стрелка не болады? SN тұмбаға түседі, қосу H2 газ болып бөлінеді, қосу хлор 2 тоже газ болып бөлінеді, и қосу SN OH2 кеселенген тұмба болып бөлінеді. Бұларды ажыратып білесіңдер деген ойдамын. Енді қараңдар. Бізде міне мынау бөлінген газдың көлемі дейді, газдардың көлемі, жалпы көлемі 3:36 дейді. Біз енді оның зат мөлшерін тауып аламыз ғой газдардың. Ол үшін біз не істейміз? 3:36-ны бөлеміз нешеге? 22,4-ке. Сонда бізде 0,15 шығады. 0,15 ол бөлінген газдардың зат мөлшері. Ал бізде бөлінген газдар ол міне мынау. Енді біз реакцияға түскен сутектің зат мөлшерін, яғни газ болып бөлінген сутектің зат мөлшерін А деп алатын болсақ, мына жерге А қоятын болсақ, мынауымыз 2А болады ғой, өйткені алдында коэффициент 2 деген коэффициент бар, мынаның алдында коэффициент 1 по умолчанию. Сонда бізде 2А қосу А тең 0,15 болады, өйткені мында газдардың жалпы көлемі бізде нешен зат мөлшері 0,15 болып тұр. Сондықтан 3А тең 0,15, А тең сонда не болады? 0,05 болады. Бұл енді түсінікті ма оқушылар? Аны қайлай тауып алғанымыз. Иә, түсінікті. Түсінікті. Енді қараңдар, біздің енді мына жерде аның кім екенін білеміз. Ну, точнее, кім екенін білеміз, қанша екенін білеміз. Значит, мынауымыз енді біздің 0,05 болса, мынау одан 2 есе көп болады ғой, 0,1 болады. Өйткені алдында 2 тұр. Ал мынаның алдында 1 тұр, мынаның да алдында 1 тұр. Сондықтан мынауымыз 0,5 болады. Мынауымыз да 0,5 болады, алдында 1 тұр. Мынауымыз 0,10, ну, бұны керек емес па еді? Мынанікі 0,11 болады, өйткені алдында 2 тұр. Енді түсінікті ма? Иә, енді түсінікті. Рахмет. Иә, түсінікті. Тағы сұрақ бар ма? Жоқ, оқушылар, егер сұрақтарың болса, қойып алыңдар. Біздің мақсат тез-тез ұбытыны бітіріп тастау емес нұсқаны. Сендер хотя бір сұрақ түсініп, ұбытыға пайда істейсіңдер. Ең сіз общий массадан барлығын алып тастадыңыз ба? Газ. Иә, мынау тұмба газдардың бәрін 150-ден алып тастадық, MR-леріне көбейтіп. Сол кезде ерітіндінің массасы. 129-да 2 деген жаңа ерітіндінің массасы.
ағай, бұл есепті былай пропорциямен істеуге бола ма негізі? Пропорциямен істеуге болады, бірақ ұзақ уақыт кетеді ғой. 1045 пропорция құрасын. Не көрініп Келесі тұрсыз? етіп па? Не көрініп тұрсыз сіздерге? Файл. Папка. Папка дейсіз ба? Сізді бап. Мені көрудің қажеті жоқ, мен ұбт-да келмеймін. Народ, мен сендерге бір 2 минут уақыттарыңды алып мынау чек листті көрсетіп жіберейін. Бүгін өздерің жақсы білесіңдер, түске дейінгі келген 2 слив контекстте бізде осы слив нұсқаларында бар, иә. Егер әлде де сіздер 4-іне, 5-іне, 6-сына, 7-сіне тапсыратын болсаңыздар, тіпті 10-ына тапсыратын болсаңыздар, осы чек-листтердің негізінде жақсылап дайындала аласыздар. Бұл чек-листте ұбт-да келіп жатқан органикалық, бейорганикалық заттардың тривиалды атаулары, яғни формулалары, сапалық реакциялары, оған қоса Байыр. полностью нелері, қосылыстардың ерекше қасиеттері, мысалы ашекес жағымсыз жұмыртқаның иісі бар деген сияқты, бүкіл жұмбақ заттар табуға арналған. Одан кейін түстері, минералдық заттардың атаулары бәрі бар. Сосын міне Ба? параллель есеп, ұбт-да келіп жүрген барлық нұсқасында комплексті жаңа күрделі есептер, пластинкаға арналған, міне электролизге арналған есептердің лайфхакпен шығару әдісі бар. Одан кейін қышқылдық негіздік теория, осы 5 тақырыптың талдауы бар полностью ұбт-да қайталанып жүрген. Сосын 21 слифтің талдауы бар, 21 нұсқа. Мұнда оқушылар, сіздер басқа да мұғалімдер енді мен сияқты жинақтап түсіріп жатыр, бірақ енді мен ешкімді түсіріп өзімді көтергім келмейді, бірақ кейбіреулерде просто әшейін сұрақты қоя салады, біреудің айтқанын қоя салады. Ал бұл нұсқаларда барлығы, өздері кірген оқушылар куә бола алады, қатысып жатқан оқушылар, барлығы 40 сұрақтан. Алғашқы 25-і как ұбт сияқты мен іздеп отырып ненікі бір жауапты қып контекст полностью, одан кейін сәйкестендіру, көп жауаптық, бәрі 40 21 нұсқада 40 неден 40 немене жаңа сұрақтан, және барлығының бейне талдауы бар. Бүгін міне 22-ші нұсқаны түсіріп жатырмыз, соның барлығы бар. Одан бөлек тағы да жұмбақ заттарға арналған 15 контекст бар. Мында контекст деп қате кетіп қалды, контекст бар. Жалпы осының барлығын қазір сіздер 2500-ға ала аласыздар. Егер алам десеңіздер, осының негізінде дайындала аласыздар. Бүгін көріп отырсыздар ғой, мен тегін телеграм каналға да, WhatsApp группаға да жаздым. Оқушы 20 балға көтерген нәтижесін. 26-дан 46-ға дейін. Сондықтан да әрқайсысын, бірақ бұл жерде оқушылар жауабымен жаттап алсаңдар, 20 балға көтеріледі деген сөз жоқ. Мұнда әрқайсысының видеоларын жақсылап көріп, қалай шығарылатынын, осы талдауларын көріп шықсаңдар, ол кезде точно балл қосасыңдар. Это точно. Сондықтан да бүгінгі күнде біз бір нұсқадан салып жатырмыз. Бүгінгі нұсқа да осыған салынады, топтағы оқушыларға жіберіледі. Сол күнделікті күндегісін нұсқа талдап салып отырамыз. Сондықтан да сіздер мысалы 5-іне 6-сына кіретін болсаңдар, примерно уже 25 нұсқа аласыздар. Сондықтан алам десеңіздер, бағасы 2500 теңге. Все, рахмет назарларыңа. Ары қарай кеттік онда. 11 түсінікті ғой? Я 12. Орбиталь квант саны дейді. Орбиталь квант саны деп отырғанымыз бұл L, иә? L. Бұл әрине электрон бұлтының несін көрсетеді? Пішінін көрсетеді, иә? Яғни L-дің мәні бұл S, P, D, F деген бұл L-дің мәндері. S дегеннің пішіні қандай тәрізді бізде? Сфера, иә? Немесе шар тәріздес. P электронының пішіні не болады? Гантель Иә, тәрізді. гантель тәріздес деген сияқты, электрон бұлтының пішінін бізде орбиталь квант саны көрсетеді. Ал электронның өз өзінен айналуы бұл не? Спин квант саны, иә? Спин. Электрон бұлтының кеңістіктегі бағытын көрсететін бұл магнит квант саны. Ал орбитальдің барлық өлшемі немесе энергетикалық деңгейді көрсететін бұл әрине Н. бас квант саны болады. Кене, бұны жақсы білесіңдер деген ойдамын. Келесі, темір үш сульфатына натрий гидроксидін қосқанда байқалатын өзгеріс дейді. Темір үш сульфатына натрий гидроксидін қосқанда әрине бізде не шығады? Темір үш гидроксиді шығады, ал темір үш гидроксиді бұл бізде қандай тұнба болып табылады оқушылар? Қоңыр түсті тұнба болып Қоңыр. табылады екен. Әрі қарай кеттік. PH3 гибридтену типі дейді. Енді бұны біз қалай табамыз? Әрине
Бұның жалпы Гелеспи әдісі бойынша формуласы, иә? Сонда AX 3 болады, иә? Гелеспи әдісі бойынша. Е бір. Яғни AX 3 E арқылы анықтауымыз керек қой біз. AX N EM арқылы, иә? Гелеспи әдісі. N мен M-нің қосындысы как раз бізде гибридтерді түрін көрсетеді. Ал енді E-нің санын қалай табамыз? Ол үшін біз фосфордың топ номерін тауып аламыз. Фосфордың топ номері қанша бізде? Фосфордікі 5. Одан азайтамыз 3-ті. Ол қайдан шықты? Сутектің валенттілігін санына көбейттік. Шыққан санды всегда 2-ге бөлеміз. Ол тұрақты. Сонда 1. Бір шат. Сонда 3-ке 1-ді қоссаңдар, общий 4. Сонда 4 электрон болу керек деген сөз. SP деген неше электрон болады? 2 электрон. SP3 деген. Мынау 3-ке 1-ді қоссаңыз 4 электрон. Мында 1-ге 2-ні қоссаңыз 3 электрон. Мында 1-еу, мында 4-еу, общий 5 электрон. Сонда дұрыс жауап әрине B болады. Яғни осылай каждый нұсқаны көріп, осылай талдауларын қарап шықсаңдар, ол кезде гибридтелу деген тақырып келеді, бірақ басқа молекулаларды беру мүмкін. Сол кезде осы жанама слив деген, яғни тікелей дәл сол сұрақ келмесе де соған ұқсас тақырыптар келеді. Қазір олиумды да лайфхакпен шығарамыз, олиум обязательно келеді деген сияқты. Сөйтіп әрбір тақырыпты осылай бекітіп шықсаңдар, 21 нұсқада ол 21 рет қайталанады. Сонда 100% дейміз, примерно 40 плюс алуға болады. Сұрақ бар ма? Жоқ ағай. Дальше. Ары қарай кеттік. Метан мен этанның қоспасын. Оқушылар, мында бізде параллель есеп басталды. ОБТ-да келіп жүргене. Біз қазір бұны талдап үлгермейміз. Өйткені бізде бар болғаны 1 минуттай уақыт қалды. Қазір біз 10 минут үзіліске кетеміз. Сондықтан 10 минуттан үзілістен кейін біз әрине сіздермен бірге жалғастырамыз. Қолын істеу 25 неден тұратын. Сәйкестендіру тапсырмаларын орындаймыз. Көп жауапты сұрақтар істейміз сіздермен бірге. Сондықтан қалмай әрі қарай жалғасына қатысыңыздар. Егер қазір жазылам десеңіздер, 2,5 мыңға қосылып алыңыздар каналға. Маған қазір жазсаңыздар, мен жеке-жеке қосамын. Міне 40 олиум мынадай күрделі формулаларын шығарып, бәрін лайфхакпен шығарып үйренеміз. Жазылам десеңіздер, қазір маған жекеге жазыңыздар. Сонымен біз қайсысына келдік, ұмытып қалдым. Мынау неге келдік? Мынаған келдік. Все жақсы онда. 10 минут. Жақсы. Жақсы ағай. Сау болыңыздар. Әлі уақыт болып қойды ма не үшін? Иә, 40 минут.